Қарағандылық травматолог дәрігерлерге Франциядан келген ортопедтер шеберлік сабағын өткізді. Шетелдік әріптестер жамбас және иық буындарын эндопротездеу тәжірибесімен бөлісті. Бұл өз кезегінде зақымданған буынды жасандысына айырып бастайтын өте күрделі операция. Эндопротездеудің жаңа технологиясы арқасында науқастар хирургиялық операцияға қайта жүгінбейтін болды. Қарағандыда мұндай емнің қолға алынғанына жарты жыл ғана. Осы уақыт аралығында ортопедтер 25 адамды аяғына тұрғызды. Бұрын соңды мұндай операцияны көпіне ауыр жұмысты істейтіндер жарақат алған жағдайда жасайтын. Ал бүгінде ол жасы келген қариялар да еркін қимыл қозғалысы үшін эндопротез салдыра бастады. Айта кету керек, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша бұл қымбат операция тегін жасалады. Мен мұнда жасанды буынның дұрыс жұмыс атқаруы үшін эндопротездеудің қыр-сырын үйретіп тәжірибемен бөлісуге келдім. Аз уақыт болса да мұндағы дәрігерлердің жеткен жетістігіне қолданып жатқан заманауи құрал-жабдықтарына көңілім толды. Дәрігерлер операция кезінде өздерінің нағыз кәсіби маман екенін көрсетті.